Еліміздегі алтын валюта резервінің көлемі 29 миллиард, ал шетел валютасындағы активтер 57 миллиард долларға жетті. Бүгін президент қабылдауына келген ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев қазынаның қазіргі жайынан ақпар берді. Мемлекет басшысы өз кезегінде барша қазақстандықтарды ұлттық валютаның 25 жылдық мерейтойымен құттықтады. 25 жыл ішінде еліміз талай күрделі кезеңді еңсерді. Осының арқасында Қазақстанның қаржылық тәуелсіздігіне жол аштық, деді ол. Биыл ұлттық банк инфляция деңгейі 5-7% аралығында болады деп болжалған еді. Бірақ жыл басынан бері 3,7% деңгейінде тұр. Бас банкир президентке инфляцияның қазіргі деңгейіне ықпал ететін негізгі факторларды атап берді. Біріншіден, бұл экономикада инфляциялық қалыпты сақтау. Біз бағаның өсуіне жол бермеу үшін үкіметпен бірлесе жұмыс істеп жатырмыз. Екінші фактор, біздің сауда саласында серіктестеріміз саналатын елдердегі ахуал. Ұлттық валюта бағамы төңірегіндегі жағдай жөнінде айтар болсақ, қуат көздерінің қазіргі уақытта құны қалыпты. Бұл айырбас бағамының тұрақтылығын қамтамасыз етеді.